Түркістан облысында қазір құрылыс қарқында. 2021 жылы 859 нысанның құрылысы жүргізілді. Осының ішінде заң талаптарын сақтамай салынған 212 құрылыс нысанына тексеру жүргізіліп, оларға 337 хаттама толтырылды. Қазір кәсіпкерлер тексеруге мораторий жарланғаны мәлім. Дегенмен тұрғындардан немесе тұтынушылардан шағым түсетін болса, қадағалаушы орган тексеру жүргізуге құқылы. Былтыр құрылыс нормативтерінің талаптарын бұзғаны үшін 3 жобалаушы, 19 мердігер мекеме мен 2 тапсырыс берушіге заңға сәйкес шара көрілген. Сонымен қатар 26 техникалық қадағалаушы және 1 авторлық қадағалаушы тұлғалардың аттестаттарының қолданысы 6 айға тоқтатылды. Жалпы салынған 76 миллион теңге айыппұлдың бүгінгі күнге 81.6% өндіріліп, 62 миллион теңге облыстық бюджет кіріске алынды. Яғни 2020 жылғымен салыстырғанда 2,7 есе жоғары көрсеткішке қол жеткізіп отырмыз.